Сәлеметсіздер ме? Мен Жамбыл ауданы Акым Таразия атындағы Тірек мектебінің бастауыш сынып мұғалімі Ләззат Берікқызы. Пәні математика, 3-ші сынып. Бөлімі су тіршілік көзі. Су жүргізер тіршіліктің тамырын. Су жоқ болса, тіршілік тәмәм бауырым. Судың біз біле тұра маңызын, көп болған соң ұмытамыз қадырын. Сусыз тіршілік болмайды. Су бар жерде бау-бақша, орман, тоғай, бітік шыққан егін, маңыраған мал бар. Сондықтан да қазақ сулы жер, нулы жер дейді. Жер шарында ең көп тараған сұйық зат – су. Адам су ішпей 4-5 күн ғана шыдай алады екен. Ендеше суды үнемдеп, ластамай пайдалануымыз керек. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – 140-пен 2-нің көбейтіндісі, 280-мен 2-ге бөліндісі түріндегі жазбаша көбейту және бөлу. Сабақ мақсаты: 3 таңбалы санды 1 таңбалы санға көбейту және бөлу алгоритмінің жаңа түрін үйрену. Көбейтудің баған түрінде орындалуына қараймыз. Мына жерде баған түрінде жазылу тұр. Бірінші көбейткіш 140, яғни 14 ондықты құрайды. Ондықтың астына екінші көбейткіш 2-ні жазамын. Ондықтарды көбейтемін. 4 ондықты 2-ге көбейткенде 8 ондық, 8-ді ондықтардың астына жазамын. Жүздіктерге көбейткенде 1 жүздікті 2-ге көбейткенде 2 жүздік, 2-ні жүздіктің астына жазамын. 0-ді түсіремін. Жауабын оқимын. 280. Мына осылай жазылады баған түрінде. Бөлудің баған түрінде орындалуына қараймыз. Мен жерде баған түрінде жазылу тұр. Бөлінгіш 280, бөлгіш 2. Бірінші толымсыз бөлінгіш 2 жүздік, бөлінді 3 цифр жүздік, ондық, бірлік болады. Жүздіктерді бөлемін, бөліндіге жазамын, ондықтарды бөлемін, бөліндіге жазамын, бірліктерді бөлемін, 0-ді 2-ге бөлгенде 0, 0-ді бөліндіге жазамын. Жауабын оқимын, 140. Осылай. Келесі тапсырма, екінші. Баған түрінде жазып, түсіндіре отырып есептеп дұрыстығын тексер. 230 бен 3-тің көбейтіндісін тауып, оны бөлу арқылы тексеріп, дұрыстығын тексеріп табу. Осылай жалпы барлығын шығарып, дұрыстығын тексереміз. Жақсы. Келесі. Мына жерде берілген өрнектерді баған түрінде жазып, оларды есептеп табамыз. Және көбейту және бөлуге осыған ұқсас бір мысалдан жазамыз. Және дұрыстығын тексереміз. Дескриптор өрнектерді баған түрінде жазып есептейді, дұрыстығын тексереді. Келесі тапсырма, теңдеулерді шешіп, теңдеулердің түбірін өсу ретімен жазып, үлкен су қойманы анықтаймыз. Мына жерде су қоймалардың атаулары жазылы тұр, мына жерде теңдеулер жазылы тұр. Соны шешіп, үлкен су қойманы анықтаймыз. Ал орналасқан жерлері мына жерде жазылу тұр. Жақсы.
Дескриптор теңдеулерді шешеді, теңдеулердің түбірін өсу ретімен жазады. Келесі тапсырма. Су қойманың атқаратын рөлі қандай? Ойланып айтамыз. Кестені пайдаланып, тура теңдік және теңсіздік құр. Біз мұндай теңдіктерді, теңсіздіктерді құрғанбыз. Мысалы, 630 бен 3-тің бөліндісі неге тең? Нешеге тең? 210-ға тең. Мысалы, 810 мен 600-дің айырмасы нешеге тең? 210-ға тең. Мысалы ғой бұл. Бұл тура теңдік. Сол сияқты тура теңсіздіктерді де құрып табамыз. Дескриптор. Тура теңдік және теңсіздік құрады. Есепті шығарамыз. Бір ыдыстың 5-тен 1 бөлігіне 6 литр су сияды. Осындай 3 ыдысқа барлығы қанша литр су сияды? Біз бірден бұл сұраққа жауап бере алмаймыз. Ойланып, нені табуымыз керек? 5-тен 1 бөлігінде 6 литр су болса, міне 5-тен 1 бөлігі 6 литр су болса, біз табуымыз керек. Содан кейін бар 3 ыдысқа барлығы қанша литр су сиятынын табамыз. Келесі есеп. Мына ыдыста 19 литр су бар. Мектептегі бастауыш сыныптарға осындай 19 литрлік ыдыстағы судың 5-і және жоғары сыныптарға 8-і әкелінді. Мектепке неше литр су әкелінді? Шешуін тауып жазамыз жауабын. Әлияның анасы үйіне бір айда 19 литрлік ыдыстағы суға 4 рет, ал Мақсаттың анасы 6 рет тапсырыс береді. Әлияның анасы Мақсаттың анасына қарағанда айына неше литр су кем қолданады? Төрт рет, алты рет. Жақсылап оқып аласыңдар. Неше литр су кем қолданады? Келесі. Ересек адам тәулігіне 2 литр су ішуі қажет болса, онда 4 адамнан тұратын отбасы сәуір айында неше литр су ішеді? 6 адамнан тұратын отбасы ше? 8 адамнан тұратын отбасы ше? Тәулігіне 2 литр су ішетін болса, 4 адамнан тұратын болса, сәуір айында неше литр су ішеді? Сәуір айын қанша күнде баламыз? 30 күнде балайық, 30 күнде. Сол сияқты 6 адамнан және 8 адамнан тұратын отбасы ше? Тауып жауабын жазамыз. Дескриптор есептерді шығарып, жауабын тауып жазады. Келесі тапсырмаға назар аударамыз. Сырымның есептеуді қалай орындағанын қараймыз. 18 бен 45-тің көбейтіндісі. 18 саны қалай шықты? Жақшаның ішінде 2 мен 9-дың көбейтіндісі болып. 45 саны 5 пен 9-дың көбейтіндісі. Енді 2 мен 5-ті көбейтіп, және 9 бен 9-ды көбейтіп жақшаның ішіне олардың нәтижесін көбейткенде 810 шығады. Осы сырымның есептеу тәсіліне қарап, мынау берілген екі өрнекті де осындай тәсілді пайдаланып есептеп шығарамыз. Дескриптор берілген тәсілді пайдаланып
есептеп шығарады. Балалар үйге тапсырма. 6-чы беттегі нөмір 10-11-ші тапсырма. Кері байланыс, бағдаршам бойынша кері байланыс. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.